Індет аяқталмай, баға тұрақталмайды. Азық-түлік құнының күн сайын құбылуын шенеуніктер енді вируспен байланыстырып отыр. Дәлірек айтқанда, пандемия кесірінен қиындаған тасымал себеп екен. Шетелмен алыс-беріс уақытылы іске аспаған соң бағада шарықтап жатыр дейді бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы. Ал отандық тауар бағасының қымбаттауына жол шығынмен қатар саудагерлердің сараңдығы да кері әсер етіпті. Отандық өнімде жаңағы өзінің бір негізі бар. Әрине, теміржол тасымалдау қымбаттады, бензиннің бағасы қымбаттады, электрқуаттың бағасы қымбаттады, шикізаттардың бағасы қымбаттады. Бірақ бір жағынан әрине негізі бар, бір жағынан біздер сөз байласу анықталды. Ал Бақыт Сұлтанов болса Жұманғарин айтқанымен келіспейтін секілді. Шенеуні көптен бері базар аралап, азық түлік алмағанда сыңайлы. Өткені сауда және интеграция министрі әлеуметтік маңызы бар азық түлік бағасы арзандаған деп отыр. Десе де кейбір тауарлардың қымбаттағанын мойындаған министр, оның себебі елдегі өндіріспен тұтыну көлемінің сәйкес келмеуі деп ақталды. Бес аптаның ішінде баға тұрақтанды. Осы аптада қазір алдын ала деректер бойынша бағалары 19 әлеуметтік маңызы бар тауарлар бойынша 0,2%-ке тағы да төмендеді. Тауардың өндіру көлемі жалпы біздің тұтынуының толықтай 6 тауар бойынша бізде әлі тәуекелі бар.